Пайғамбар саллаллаху алейхи сахабалармен отқан кезінде бір кісі тамағына, бір сахаба тамағына деп үрлеген кезінде үрлемеңдер деген. Ыстық болса ше десе күтіңдер дейді. Суыған күтіңдер. Қозғақ болса да басқа, бірақ үрлемеңдер дейді. Қараңыз, пайғамбар саллаллаху алейхи 14 ғасыр бұрын бізге бір нәрсені істеме деп айтқан болса ше, сол нәрседе сіз үшін пайда бар. Ол кісі медицинадан хабары болмаған болса да. Қараңыз, қазіргі медицина дәлелдеп жатыр. Адам баласы таза ауа жұтады да лас ауа шығарады. Не үшін біз ана деп дем аламыз да, кейін деміміз таусылады ғой. Неге таусылады? Сіз ішке жұтқан таза ауа ол ласқа айналады. Ауа жоқ еді сіздің ішіңізде. Оны шығарып тастап, қайта таза ауа жұтып ауыстырып отырасыз. Ал мына сырттағы көк, тал, шөл сияқты көктер ше, бұлар біз шығарған ласты жұтып отырады да, бұлар таза шығарып бізге қызмет етіп отырады бұлар. Сонда қараңыз, кімдегі тамағына үрлейтін болса, ол ана лас ішіне шыққан ласты тамаққа үрлейді да. Оны қазір медицина солай дәлелдеп жатыр. Оны пайғамбар саллаллаху алейхи 14 ғасыр бұрын айтып қойған.